Жазғы Ақбидай спартакиадасының бағдарламасына енгізілген еркін күрес балуандардың белдесуіне аудан қалалардан жақсы дайындықпен келген командалар қатысты. Сөйтіп спорттың осынау түрінің бұқаралық сипатқа ие болғандығын көрсетті. Жасыратыны жоқ, еркін күрес өңірімізде осыдан бірнеше жыл бұрын тоқырап қалған еді. Соңғы кезде ол бауырын қайта жазып, жерлес балуандар әртүрлі деңгейдегі жарыстарда жүлдегер және жеңімпаз атанып жүр. Сандықтау ауданының орталығы Балкашин ауылындағы орталық стадионда жайылған бозкілемде осынау жетістік жалғасын тапты. Еркін күресті қайта дамыту жолында федерация кешенді жұмыс атқарды. Облысымыздың әрбір аудан қалаларында еркін күрес үйірмелерін жіті бақылауға алдық. Жаттықтырушылармен жүйелі жұмыс жүргізілуде. Міне соның игі нәтижесі көрініп келеді. Жазғы спартакиада бағдарламасы шеңберінде белдескен балуандардың шеберлігі көңілге қуаныш ұялатады. Әсіресе ауылдан елді мекеннен шыққан еркін күрес балуандарының желкідеп өсіп келе жатқандығын айтып өту керек. Мәселен, осы спартакиадағы Атбасар ауданындағы Шуйской ауылы жеке команда алып келді. Міне, бұл да еркін күрестің дамып келе жатқандығының бір айқын айғағы болса керек. Ақбидай жазғы спартакиадасының сайыстарын тамашалаған мыңдаған жанкүйер еркін күрес балуандарының шеберлігі мен бұлақ күшіне қошеметпен қол соқты. Қалымбек Мұхамеджан, Бірқамыш Байбалмаса да қасып. Көкше ақпарат спорт.